Здравствуйте, друзья! Сегодня мы будем учить казахский язык самым приятным способом – через сказку. Наша история называется «Кірпі мен қарға», «Еж и ворона». Несмотря на простоту, в ней спрятано много полезных фраз и конструкций, которые мы используем в повседневной живой речи. Слушайте внимательно и давайте начнем. Баяғыда кірпі мен қарға дос болыпты. Баяғыда кірпі мен қарға дос болыпты. Давным-давно жили-были еж и ворона, и были они друзьями. Бір күні кірпі қарғаға келді. Бір күні кірпі қарғаға келді. Однажды еж пришел к вороне. Қарға, менің тоным жаман, тікенек. Қарға, менің тоным жаман, тікенек. Ворона, моя шуба плохая, колючая. Сенің тоның жақсы, жұмсақ, үлпілдек. Сенің тоның жақсы, жұмсақ, үлпілдек. Твоя шуба хорошая, мягкая, пушистая. Маған тоныңды берші. Маған тоныңды берші. Дай мне свою шубу. Ал мен не киемін? Ал мен не киемін? А что же надену я? Сен менің тонымды киесің. Сен менің тонымды киесің. Ты наденешь мою шубу. Жарайды, деді қарға. Жарайды, деді қарға. Хорошо, сказала ворона. Олар тондарды айырбастады. Олар тондарды айырбастады. Они поменялись шубами. Бірақ кірпі алма жинай алмады. Түлкіден қорғана алмады. Бірақ кірпі алма жинай алмады. Түлкіден қорғана алмады. Но еж не смог собирать яблоки и не смог защититься от лисы. Ал қарға ұша алмады. Ал қарға ұша алмады, а ворона не смогла летать. Кірпі қайтадан қарғаға келді. Кірпі қайтадан қарғаға келді. Еж снова пришел к вороне. Қарға, менің тоным жақсы екен. Қарға, менің тоным жақсы екен. Ворона, оказывается, моя шуба была хорошей. Мен алма жинай алмаймын. Түлкіден қорғана алмаймын. Мен алма жинай алмаймын. Түлкіден қорғана алмаймын. Я не могу собирать яблоки и не могу защититься от лисы. Ал мен ұша алмаймын. Барлық қарғалар менен қашады. Ал мен ұша алмаймын. Барлық қарғалар менен қашады. А я не могу летать, и все вороны убегают от меня. Әркімнің өз тоны өзіне жақсы. Әркімнің өз тоны өзіне жақсы. Каждому своя шуба хороша. Друзья, мы только что послушали историю целиком, а теперь пришло время для самой мощной практики. Сейчас мы разберем сказку буквально по кирпичикам. Баяғыда кірпі мен қарға дос болыпты. Баяғыда, давным-давно,
кірпі мен қарға, еж и ворона. Дос, друг, дос болыпты, были друзьями. Бір күні кірпі қарғаға келді. Бір күні, однажды, қарғаға, к вороне. Здесь га окончание дательно-направительного падежа. Келді, пришел. Қарға, менің тоным жаман, тікенек. Менің, мой, моя, мое. Это притяжательное местоимение первого лица. Тон, шуба, тоным, моя шуба. Здесь притяжательное окончание первого лица. Жаман, плохая, тікенек, колючая. Сенің тоның жақсы, жұмсақ, үлпілдек. Сенің, притяжательное местоимение второго лица, твой, твоя, твое. Тоның, твоя шуба. Притяжательное окончание второго лица. Жақсы, хорошая, жұмсақ, мягкий, мягкая, үлпілдек, пушистый, пушистая. Маған тоныңды берші. Маған, мне, тон, шуба. Тоның, твоя шуба. Притяжательное окончание второго лица. Тоныңды, твою шубу, свою шубу. Окончание, падежное окончание винительного падежа. Табыс септік. Что? Твою шубу. Бер, дай, берші, дай, пожалуйста. Ш – суффикс, который смягчает повелительную форму глагола. Ал, мен не киемін. Ал, мен, я, не, что. Кию – надевать, неопределенная форма глагола. Киемін – надену. Здесь е – суффикс будущего времени. Мін – личное окончание первого лица, то есть я надену. Сен менің тонымды киесің. Сен, ты, менің, мой, моя, мое. Тоным, моя шуба. Притяжательное окончание первого лица. Тонымды, мою шубу. Здесь д винительный падеж. То есть что? Мою шубу. Киесің, наденешь. Ки – корень глагола. Е – суффикс будущего времени. Сың – личное окончание второго лица. То есть ты наденешь. Жарайды, деді қарға. Жарайды, ладно, хорошо. Деді, сказал, сказала. Олар тондарды айырбастады. Олар, они, тондар, шубы. Дар – множественное окончание. Тондарды, шубы. Здесь д – окончание винительного падежа. Табыс септік, который отвечает на вопросы «что?». Шубы. Айырбастау – поменять. Айырбастады – поменяли. Бірақ кірпі алма жинай алмады. Түлкіден қорғана алмады. Бірақ, но, алма, яблоко, жинау, собирать. Жинай алмады, не смог собирать, не смог собрать. Дальше, как скажем, не смог собрать? Здесь к корню глагола жина добавляем один из суффиксов будущего времени. Это а, е и краткое. Так как жина оканчивается на гласный звук, мы добавляем здесь согласный звук и краткое. Получается жинай. Дальше идет модальный глагол алу, мочь. К корню этого глагола ал добавляем отрицательный суффикс ма. Алма. И дальше идет суффикс прошедшего времени д. Жинай алмады. Не смог собрать. Түлкі лиса. Түлкіден от лисы. Ден – это исходный падеж, окончание исходного падежа. От кого?
от лисы. Қорғану – защищаться. Қорғана алмады – не смог защититься. Здесь тоже точно так же образуется корню глагола. Добавляем суффикс «а» будущего времени. Дальше идет алмады. Ал қарға шалмады. Давайте здесь разберем, как образуется «не смог летать». Шалмады. Шу – летать. Уша алмады. Корню глагола «ош» добавляем один из суффиксов будущего времени «а», «е» и краткое. Так как «ош» – твердое слово, мы добавляем твердый вариант суффикса «а». Дальше идет корень модального глагола «ал». К нему добавляем отрицательный суффикс «ма» и плюс суффикс прошедшего времени. Шалмады – не смог летать. Кірпі қайтадан қарғаға келді. Қайтадан снова. Қарғаға к вороне. Га – окончание дательно-направительного падежа. Кому? Куда? К вороне. Қарға менің тоным жақсы екен. Жақсы екен. Оказывается, хорошее. Мен алма жинай алмаймын. Түлкіден қорғана алмаймын. Помните, мы такое разбирали, но те глаголы были в прошедшем времени, не смог. А сейчас разберем глаголы в будущем времени, не смогу. Как она образуется? Корню глагола «жина» добавляем «и» краткое, а дальше идет корень модального глагола «ал», к нему идет отрицательный суффикс «ма», после «ма» идет суффикс будущего времени «и» краткое, потому что «ма-а» оканчивается на гласный звук, поэтому мы выбрали согласный звук «и» краткое будущего времени. И дальше идет личное окончание первого лица «мын». «Жинай алмаймын». Не могу собирать. Следующее. Қорғана алмаймын. Здесь корень глагола «қорған». Так как «қорған» слово твердое, мы добавляем один из трех суффиксов будущего времени «а», «е» и краткое. Выбираем «а» твердое. Қорғана. Дальше идет корень модального глагола «ал». К нему отрицательный суффикс «ма». Дальше суффикс будущего времени «и» краткое. И личное окончание первого лица «мын». Қорғана алмаймын. Не могу защититься. Ал мен шалмаймын. Барлық қарғалар менен қашады. Давайте здесь разберем «не могу летать». Корню глагола «ош» добавляем суффикс будущего времени «а». Дальше идет корень модального глагола «ал». К нему добавляем отрицательный суффикс «ма». Дальше идет суффикс будущего времени «и» краткое. Дальше идет личное окончание первого лица «мын». Получается «ша алмаймын». Я не могу летать. Барлық – все, қарғалар – вороны. Здесь «лар» – множественное окончание. Менен – от меня. Қашу – убегать. Неопределенная форма глагола. Қашады – убегают. Қаш – корень глагола. А – это суффикс настоящего времени, когда действие происходит постоянно, и суффикс будущего времени. Здесь мы определяем по контексту. В этом контексте қашады – убегают постоянно. То есть здесь суффикс «а» будет суффикс настоящего времени, когда действие происходит постоянно. Әркімнің өз тоны өзіне жақсы. Әркім – каждый. Әркімнің – у каждого, каждому. Өз – свой. Өз тоны – своя шуба. Өзіне – себе. Друзья, если вам понравился такой формат, напишите, пожалуйста, в комментариях. Я буду побольше выкладывать такие видео. Рахмет!